Батыс Қазақстан облысында қарғын судан зардап шеккен 1490 отбасына 547 миллион теңге көлемінде бір жолғы әлеуметтік көмек көрсетілді. Облыстық бюджеттің резервінен мал шығынын өтеуге 187 миллион теңге қаралды. Өңірде 2343 бас мал өлген еді. Сондай-ақ 1300-ге жуық үйді су басса, оның 1150-інде техникалық тексеріс жүргізілді. 395 үйдің әрі қарай тұруға жарамсыз екені анықталды. Қазір мердігер компаниялар белгіленіп, құрылысқа дайындық басталды. Қажетті қаржы Қазақстан халқына қорынан және облыстағы жер қойнауын пайдаланушы ірі компаниялардың есебінен бөлінбек. Келген шығынның нақты мөлшері су тасқыны аяқталған соң белгілі болады. Қалпына келтіру бойынша жұмыстар басталып кетті. Атап айтқанда салынатын жаңа үйлердің жер учаскелер анықталып, геология және тапа түсірімдер жұмыстары жүргізілуде. Бұл жерде басты мақсат келесі жылда да осындай су басу аймақтарында төмен орналасқан тұрғын үйлерді қайтып сондай шығынға ұшырамас үшін сол елді мекеннің аумағынан биіктеу жерлер таңдалып, инженерлік желілер тартылатын болады.